Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Інжірдің неге қасиетті екені туралы әңгімелейтін боламыз. Адам ата мен Хауаны пейіштен қуылғанда інжір ағашы оларға 5 жапырақ берген екен. Олар жапырақпен ұятты жерін жауыпты. Жаббар Хақ інжірге риза болып қасиет тартады. Адам ауырса, жемісіңді жеп, шипа тапсын. Нәрлі сөліңді ішіп, рахаттансын. Сенің ішің де сыртқы қабығың да адамға пайдалы болады, дейді. Содан бастап інжір адам сүйсініп жейтін жеміске айналды. Адам ата мен Хауана жерде киім тігуді үйренген соң, үстіндегі жапырақтары қурап жерге түседі. Оның біреуін киік жебеді, мүйізіне жұпар иіс бітеді. Екіншісінен імбір өсіп шығады. Ол да пайдалы асқа айналады. Үшіншісін ара жебеді, бал шығарды. Төртіншісін жібек құрты жеп, одан жібек өнетін болды. Бесіншісін адам ата жерге егіп. Жабыққанда сыйым, тарыққанда киім болдың. Енді ұрпағым да иініне іліп жүрсін, дейді. Тілегі қабыл болып, одан мақта өсіп шығады. Адам одан жіп иіріп, киім тоқып, киюді үйренген екен. Адамға өзі жақын-ақ жай алар мекен тұрақтан. Сыйлаған киім жапырақ, қуылған кезде жұмақтан. Жапырақтар түрленіп, мақта жұпар бал болған. Қастерлеп жесе кім келіп, шипамен оған нәр қонған. Қасиет сіңген дәніне азық қой іші сыртыда. Дәм татқанның бәрі де інжірге жүрер ынтыға. Әрі қарай інжір туралы қызықты мәліметтер. Құранда кейбір тамақтар мен өсімдіктердің аттары анық аталып өтілген. Кейбір тағам түрлерінің Құранда аталуы көзі ашық адамдарды ойландыратыны анық. Бұл тамақтардың Құранда аталатындай нендей пайдасы бар? Уақыт өтіп, ғылыми зерттеулер жүргізілгеннен кейін көптеген тамақтардың пайдасы мен зияны анықтала түсуде. Құранда аты аталған тамақтардың жаңа қырларын анықтау арқылы олардың адам өмірі мен денсаулығына қаншалықты пайдасы туралы көбірек түсіне бастаймыз. Қасиетті Құран кәрімде аты аталған жемістердің бірі тин, інжір сүресі. Тин інжірдің арабша атауы. Бұл сүренің алғашқы аятында ұлы жаратушымыз інжірге және зәйтүнге серт деп баяндайды. Олай деуінің себебі інжір мен зәйтүн пайдалы жеміс. Адамның денсаулығы мен өсуіне айтарлықтай әсер етеді және аурулардың алдын алады. Һәм дәмі тіл үйіретін азық және сауда-саттық тұрғысынан да пайдалары жетерлік. Інжір тұт тұқымдасына жататын субтропиктік жеміс. Тамыры жақсы дамыған, сабақтары жасыл сүтті шырында ағашта өседі. Аталық ағашын кафирикус, ал аналығын фиг деп атайды. Ылғалды жерде өсіп, жаздың ыстығына төзімді топырақ талғамайды, бірақ қара шірігі мол саздақ топырақта жақсы өседі. Тарихшылардың айтуы бойынша ең алғаш Малайзияда пайда болған екен. Інжір түрлі дәрумендерге бай. Атап айтсақ, құрамында С, В1, В2 дәрумендермен қатар каротин, кальций, калий, фосфор, қант, пектин заты бар. Інжір мен зәйтүн тағамдық және фармацевтикалық құндылыққа ие болғандықтан адам денсаулығында ерекше рөл атқарады. Інжір қақырық себебінен болатын құрғақтықты кетіріп, әсіресе тамақта толық шықпай қалған қақырықты түсіреді. Тамақ кеуде суық тию, тұмау ауруларына өте пайдалы. Жөтелі күшейген адам үшін таптырмас ем, зәрді көбейтеді. Тәбеті нашар болған кісі үшін аш қарында жаңғақ немесе миндаль дәнімен қосып жесе тәбеті ашылады. Суық тиюге қарсы антисептик болып саналады. Геморрой, қан тамырлары ауруына інжірдің пайдасы мол. Бүйрек тасын түсіріп, қуықты тазалайды. Улануға қарсы күресу қасиетіне ие. Кептірілген інжір де өте пайдалы. Мәселен, сүт немесе сумен қайнатып ішсе, қызылша, қышыма ауруларына, ыстық суықтан пайда болған қызаруларға пайдалы. Жүйке жүйесін тыныштандыру қасиетіне ие. Суға қайнатып, ауыз қуысын шайса,
жиек жараларына, ауыз қуысың жараларына ем. Інжірдің жүкті немесе бала емізетін аналар үшін орасан зор пайдалары бар. Інжірді піскен немесе шик күйінде пайдалануға болады. Сондықтан оны жылдың кез келген мезгілінде қолдана аламыз. Жеуге болмайтын жағдайлар: інжір шектегі қабынған немесе қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға көп пайдаланбаған жөн. Сондай-ақ інжір жеу бауыры әлсіз адамдарға және ас қорыту жүйесі ауыратын адамдарға насихат етілмейді. Себебі інжірдің құрамында қант және ақуыз мөлшері жоғары. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам кімде-кім жүрегінің жақсы жұмыс істеуін қаласа, інжір жеуді жалғастырсын деп айтқаны тегін емес. Себебі құрамында калий көп болғандықтан жүрек қан тамырлары ауруларына таптырмас ем. Мұны қазір медицина ғылымы да дәлелдеп отыр. Ислам тарихшыларының айтуынша, Зұлқарнайн жорыққа шыққанда ас орнына пайдасы мол алып жүруге ыңғайлы адамды тойдыратындай азық ретінде осы інжір жемісін көп пайдаланған екен. Дәрігер ғалым Ибн Сина бұл жемістің емдік тұрғыдан қарағанда аса құнды екенін байқады. Інжір ондаған аурумен күресуге, олардың алдын алуға септігі тиеді. Қазіргі заманауи медицинада Ибн Синаның тұжырымын растайды. Әсіресе жөтелге қарсы және іш өткізгіш дәрі ретінде жақсы қолданылады. Інжір мидың қызметін күшейтетін триптофанға бай. Тек ол ғана емес, жүйке жүйесі нашарланғанда және күйзелістен арылуға көмектеседі. Ұйқыны қалыпқа келтіреді. Депрессиядан тез шығып, түрлі жағдайды бір қалыпты қабылдауға сеп болады. Көңіл күйді жақсартады. Басқа да А, В, С, РР секілді дәрумендерге, микроэлементтерге, ақуыз бен көмірсуға бай. Әсіресе құрамында калий мен темір көп. Ол қаназдықты емдеуге, жүрек пен қан тамырлары жұмысын жақсартуға қолданылады. Етті інжірде 1% кепкен інжірде 6% ақуыз бар. Сол себепті бұл тағамды вегетариандар да сүйіп жейді. Біздің заманымыздан бұрынғы 372 жылы дүниеге келіп, ботаниканың атасы ретінде танылған Теофраст інжірдің жүздеген сортын сипаттаған. Әрқайсының жемісі өзіне тән өзгеше дәм беретін түрлі сорттағы ағаштардың әрқайсысы әртүрлі аталған. Жемісі ашық жасылдан бастап қою күлгінге дейін түрлі түсте кездеседі. Бірақ барлығында ішіндегі жұмсағы лағыл қызыл түсті, майда тұқымы көп болады. Інжір ағашы ұзақ жасайтын өсімдікке жатады. 300-400 жыл бойы өнім береді. Оны гүл құмырасында да өсіруге болады. Тек мұздап қалмауы керек. Інжірді қант диабетімен және құянмен ауыратын адамдар, ас қорыту жүйесі бұзылған жандар қолданбағаны дұрыс. Інжірдің сапасы жұмсағының грамына байланысты, ішіндегі тұқымы көп болуымен бағаланады. Егер 900-ден көп болса жақсы, ал 500-ден аз болса өнім сапасы жақсы деуге келмейді. Бәрінен де Самарқан інжірі ең дәмді саналады. Мысыр патшайымы Клеопатра да бұл жемісті сүйіп жеген, әрі ол күш пен сұлулық береді деп сенген. Адамдар арасында інжірді жатын бөлмесіне қойса бақытты отбасы боласың, ал кеңсеге қойсаң қызметте жетістікке жетесің деген сенім бар екен. Менің каналыма тіркеліп қолдауларыңызды сұраймын.